Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Нони, мен қасымда Майк Миллер. И сәлем достар. Бүгін біз 24 сағат қонақ үйде боламыз, яғни гостиницада, отельде, мотельде, хотельде. Жалпы біз Шымкент қаласындамыз. Мен, Миллер, Рамазан, Арман төртеуміз. Біз мына бөлмеде Миллер екеуміз бірге жатамыз. Яғни екеумізге бір төсек, бір төсек. Сыйып жатырық па деп сұрасаңдар сендер бірінші. Короче, екеумізге мынандай кровать беріп қойған ғой. Мына көрші бөлмеде Арман мен Рома жатыр. Ол екеуінде екі бөлек кровать, е? Біз қасқа, йо, мынаның ішінде ойласаңдаршы енді. Еще бір көрме, бір нағашы жамылатын біреуін беріп. Жамылатын біреу, мынау біреу. 24 сағат отельдің ішінде басталды. Досым, Нони KZ арнасының жазылушысы, құрметті менің бауырларым, достарым, ұлдар, қыздар, мұқият тыңдаңдаршы, керемет жаңалық. Мен өзімнің жеке телеграм каналымды аштым. Барлықтарыңды сол телеграм каналыма шақырамын. Дереу 10 мың жазылушыға жеткізейік. Ары қарата 100 мың, 200 мың болып дами береміз. Телеграмда, Инстаграмда шықпаған, Ютубта шықпаған, еш жерде болмаған контенттер телеграмда шығады. Сондықтан осы видеоның описаниясында телеграм каналымның ссылкасы бар, яғни сілтемесі. Сол арқылы өтіңдер, немесе назарларыңдағы логин арқылы, яғни Нони KZ деп аталады. Тек қана оның орнына 0-ді жазып іздесеңдер шығады. Сілтеме описанияда болады. Кіріңдер, жазылыңдар. Телеграмда әртүрлі ойындар болады, ақшалай ойындар, розыгрыштар. Бәріміз өтеміз, бір жұдырық болып, дереу 10 мың жазылушыға жеткізейік. Go! Так, Миллер, давай көрермендерге номермен таныстырайық бөлмемізбен. Керемет, оның бәрін көрсету керек, шынайы. Ана, қалай кіре берістен бастап көрсетейік. Давай. Не тамақ бар, не ішеміз, соның бәрін көрсетейік. Міне, достар, жалпы бізде мынандай отель. Йо-йо. Кстати, мыналардың бәрінде, құрметті достар, 15 мемлекеттен ба келген қонақтар бар. Ана жақта арабтар бар, ана жақта қырғыздар бар, моңғолдар бар, Таиланд, тайцтар, китайцтар бар, да? Бәрі бар. Ал бізде сағат таңғы 4 қой. Міне, мына жақта бізде кіретін жер бар. Жалпы міне мына жақтан көтерілеміз, мына жерде лифт бар. Сосын мына жерде мынандай үтіктейтін жалпы анандай бөлме бар. И біз жүрміз. Таңғы 4-те Миллер екеуміз. Романың комнатасы соғайық. А, Ромаға барайық та жүрайық. Ұйықтап жатқан сияқты сонда да. Кеттік, кеттік, кеттік. Оятып алайық. Видео. Біздің бөлме ана жерде, Романың бөлмесі дәл көрші ғой міне. Рома. А, ұйықтап жатсың ба? Ұйықтап отырған, ай-ой. Достар, Рома ұйықтап отыр, біз оятқанбыз ғой. Видео үшін оятқансың ғой. О, мен Максим, мен ұрлап кеткен. Сен Максим. Ұрлап, мына қараңдаршы, біздің комнатты қараңдар, енді мыналардың комнатын қараңдаршы. Мына қарашы, мына жерде екі бөлек кровать. Мына жерде. Йо, мына жерге қараңдаршы, немене бар, Джоми дей ма. Мынау кеше Миллердікі болған. Көдектер ұрлап алған ғой. Неге ұрысыңдар? Холидей. Мына не холодильникке салмайсыңдар, жігіттер? Міне, мына жерде Арман жатады, мына жерде Рома. 24 сағат отельдің ішінде видео ғой, Рома. Білесің ба, сен менің 24 сағат бір бөлмеде деген видеомда да жүрсің ғой сен. Мен саған звондап едім, есіңде ма? Қанша тұрады деп ойлайсыңдар? Көрермендер жазыңдаршы. Оригинал, мына бәрі оригинал. Романың оригинал киімдеріне, достар, андай не дейтін еді киімдерді? Бағаларын анықтайтын. Блин, қалай айтатын еді тұр? Шоп, шоп чек жоқ. Қалай еді, ей? Короче, достар, мынау қанша, мынау қанша? Білмеймін, айтшы өзі. Мынау кепка қанша? Арзан тұрады, 32 мың. Арзан тұрады, 32 мың. Бас киімге 32 мың арзан емес. Бір кепка 32 мың арзан тұрады дейді. Мынаның бағасы, достар, дәл қазір паузаға қойып, комментке жазыңдаршы. Кім табады, соған молодец деп айтамыз. Мә, мынау енді, білмеймін, табады деп ойлайсың ба? Мына кроссовканың бағасы официально қанша? Білмеймін. Айтсай, мал хайуан. 500 табасың. Короче, достар, 550 мың ба сондай? Жоқ, 80. А. Не айтып отырсың, 500 бір бәле десе өзі тауып алды ғой. Иә, короче, 500. Болды уже айтып қойдым. Мынау токсик, мына жатып алып. Короче, все, давай, ұйықта. Короче, мына кроссы, жаңа мына кроссы, Баленсиага ма? Иә. Баленсиага 550 мың теңге ма сондай мына кроссы. И соны ана Рома сатып алған ғой. Рома. Өзіміздің бөлме. Қараңдаршы, освежающий воздух тұр да. Тап-таза да комнатамыздың шандай. Аналардікі сияқты лас емес та. Сол ғой біздікі, йо, Миллер екеуміз. Сүйкімдіміз ба, анау не бар ғой бір комната. Міне, міне, міне. Кстати, бойымызды тексерейікші ана. Аяғын қос. Қос. Мен ұзынмын ба? Сен ұзынсың, ол 2 сантиметр, 3 сантиметр. Достар, сендерге қалай жалпы кім ұзын айтыңдаршы? Бізге бірдей сияқты. Тексеріп көрейік. Подписчиктер айтсын кім ұзын екен да? Иықпен де чуть білініп тұр, сен ұзындау. Иығымыз бірдей. Да? Давайте рум-тур жасайық. Бұл бізде әжетхана. Әжетхана. Енді бір керемет түрсік бар мына жерде. Столға да анау апасына. Кім түрсіккен білмеймін мен. Көру керек бұл түрсікті. Короче, достар, анау кімдікі деп ойлайсыңдар? Кімнің түрсегі мынау, достар, мына қалай ойлайсыңдар мына? Қарак по размеру, ей! Менің түрсегім ғой, достар. Ей, бұл таза, лазым ба? Таза болса. Әдемі ол. Мына жерде тас ғасырынан, палеонтолог заманынан қалған сағыз бар. Метеорит, аспаннан түскен мынау. Динозавр заманынан қалған сағыз. Сағат мына жақта жатыр екен, таба алмай жүрмін ғой күні бойы. Тупой. Бізде жалпы мына жақта унитаз. Мына жерде бізде күшті зат бар. Қандай? Қара, жақындат. Дәрет алға қара. Көтеңе тиген, освежать етеді. Салқын болды да бүйтесің. Келесі бөлмеміз асхана бөлмесі. Бұл бізде студия болады. Асханамыз міне кішігірім осындай. Асханаға неге киімдер кіріп кеткен білмеймін. Иә, футболкалер жатыр мына жерде. Нұрлан ағады. Мына жерде бізде шай, анау мынау. Сосын миллиард долларларымызды сақтайтын сейф бар. Ақшамыздың бәрі осында. Сосын бізде мына жақта холодильник, ішінде салат пен бір напиток бар. И осы, достар, міне мына жақта біз жатамыз. Мынау енді жұмсақтығы бар ғой. А, мынау олар мына жер ашылып кеткен ғой. Қосатын шығармыз, может. Енді мына, достар, екі-екі жастықтан береді әрқайсысына ше. Мына жастықтың жұмсақтығы бар ғой, рахат қой. Андай ғой, андай ғой, мына. Біреуін бүйтесің да, міне біреуін бүйтесің. Құшақтап алып. Біреуін бүйтесің да, сосын бүйтесің де ұйықтатасың, қара. Ей, кім? Ей, кім? Кім? Ей! Мына не біреу бар. Ей, біреу дауыс шығады терезенің ар жағынан, мына не? Достар, мынау чё за беспредел мынау? Мен мына жақта 24 сағат челлендж түсіріп жатырмын. Мынау болса... Комментарий жазыңдар, кім деп ойлайсыңдар? Бізге уақыт өлтіру керек, достар. Бізге уақыт өлтіру керек. Сол үшін біз мына холодильнигімізді ашамыз да. Вилка бар ма? Қасық бар. Біреу ма? Екі адам ғой, бір қасық деген. Бір қасық тұр ма? Ё-моё, достар. Романың бөлмесінен қасық алып алу керек еді. Так, құрметті достар, бізде Цезарь ғой, Цезарь. Иә, қараңдаршы. Мощный. Жалпы бізде бір-ақ қасық. Бір-ақ қасық, енді Миллер айтады. Жаңағы неме, кәне жаңағы анаумен істеп алмайсың ба? Онымен істеу қиын да. Мусорға лақтырып жүрдім оны. Тиген жоқ қой еш жері. Онымен істеп алған, мына неме ойлаған мынандай болса істелінеді. Оны қағаз ғой кәдімгі. Тастай сал онда. Бір қасықпен жей берейік енді, кезекпе кезек. Сен жеп ал. Жоқ, бауырың сілекейі ғой жағылатын мына жерге. Құс деп айтатын еді ғой, білесің бе, дос болмасаң құс онда баяғы мен саған біздің үйдің салат жедің ғой. А, иә, иә. Сол ғой. Мен айтатын едім. Бисмиллах. Міне, че там, қасық керек пе да? Жасап аламын любой жерде қасық. Болмайды екен. Болмайды. Мына мен же, мен сілекейім жалған. Бұл тест на дружбу. Иә, Нони ағаңа иә ұқсайтын боласың. Короче, сен аузыңа түкірген боламын ғой мен. Түсіндің ба? Брат. Пожалуйста. Жоқ, басқа жағына ұқсайын, әңгіме жоқ. Шашыңды қалдыршы, брат. Пожалуйста. Шашың особенно маған ұқсайтын болады, түсіндің ба? Ровно. Жоқ. Ровно жарты жылдан кейін уже. Жоқ, жоқ, Нони. Кетіп бер. Әумин. Несі, Нони? Кейде сонымен күресіп жүрген жоқпын ба? Батяның да шашы азайып кеткен ғой. Әумин дегенсің ғой. Кстати, мына жерде семечка бар, біз қазір семечка шағамыз. Ол да мен. Ана жерде Романың Рамазанның ноутбугын алып алдық. Қазір YouTube қараймыз. Оны ұрлап кеттік қасқа. Ол қасқаның мазасын алып кеттік кетеміз дегенше. Так, не қараймыз? Подписчиктер. Подписчиктер дейсің ба? Подписчиктер, қалай ойлайсыңдар? Күшті сөйлеседі, күшті әңгімелер айтады. Кілең андай Инстаграм блог, Инстаграм, Инстаграм, Инстаграм блогерлер келеді да, әңгіме айтады ғой. Инстаглам. Мана сонымен кім болды осырған Нони? Ей, сен жынды. Нони ойнатпашы. Енді кім енді? Подстава ғой мынау чистой воды. Енді сен мені подстава қылайын деп тұрсың ба? Типа Нони сен деп? Мен емес, мен. Мен емес, білем, мен емес. Комнатада екеуміз. Мен емес. Мен емес. Енді кім? Кім? Короче, Миллер осырды ше? Мойындамаймын, мен емес. До конца мойындамайсың ба? Мен емес. Ол не қарауға болады, Нони, айтшы? Мен бір күшті канал білетін едім, Нони. Әлемнің қызық жерлеріне барады. Қызық дегенде андай емес, типа әдемі жерлеріне емес. Мысалы, островта, бір кішкентай островта 40 адам тұрады, или там таулардан тастар құлайтын жерде адамдар тұрады, короче, көп адам қайтыс болады екен сол тас құлағаннан. Сондай-сондай. И сол каналды біз қазір көрмейміз. Мынау кімнің не қарайтынын қарайықшы? Роман. Рома алғы ұятсыз заттар қарайды. Историясын қараймыз, браузерін. Браузерін қарайық та. Че там, браузерін қараймыз ба? Романың историясының браузерін қараймыз. Көрейік. Ей, тоқта, не дедім мен? Романың историясының браузерін. Историясының браузерін. Романың историясының браузерін дейді, ал, Нұрлан. Романың историясының браузерін қараймыз деген қалай кетті? Кіреміз, ал. Қайда? Романың браузерінің историясы. Бесеуін мен аштым мына бүгінгі. Одан кейін. Кино қарайды екен. Аниме дейді. Тихий океан. Ойбой, аниме дейді. Кинопоиск. Смотреть сериал Ниндзя. Скачать ойын жүктеген. Скачать стратегии через... Мынандай тегін ойындар жүктеп жүр ғой. Мынау, е, мынау таза пират екен ғой, Рома, е. Жоқ, 500 мыңға Баленсиага кроссы сатып алады да. Ойын ала алмай ма? Ойын алуға ақшасы жоқ па, немене? Түсірші асты. Топ 100 игр дейді, но не. Топ 100 игр. Игрухадан алады еще. Ну. Кстати, біз не істемейміз. Тоқта, тоқта, шыққы. А, Наруто дейді, түсіре бер, түсіре бер. Жошып кеттің ба? Не. Уже сағат неше болды бізде? Йо, қазір көрсетемін. Нони, 5 сағаттан кейін үйден шығу керек қой бізге. Біз әлі ұйықтаған жоқпыз, достар. Ертең жамбы ату. Жамбату, жамбы ату. Қазақтың ұлттық ойынына барамыз біз ше. Соған ұйықтап демалу керек, бірақ біз 24 сағат түсіріп жатыр. Сол үшін ұйықтамаймыз, сендер үшін, сол үшін лайк басу керексіңдер. А дизлайк бассаңдар смысл жоқ, көрінбейді бөлем дизлайктар. YouTube сондай істеп қойған обновление. Сол үшін көттерің ашсын. Иә. Көрермендер бізді мені кінәлайды дей ма? Калькулятормен отырасың ба? Калькулятормен отырасың ба? Нұрастың басымен отырасың ба деймін. Нұрастың басымен отырасың ба? Короче, құрметті достар, ана жақта бізде Альпенгольд бар. Соны жейміз. Соны жейміз. Иман, Нони, бір кезде бар ғой, андай не болды ғой. Бір жігіт челлендж жасады ғой. Альпенгольдті бітіре алып жүріп жеу керек, короче, Альпенгольдті. Оказывается, біреу емес, екеу ме, үшеуін жеу керек. Жей алмайды екен адам баласы, екеуін ба, үшеуін ба. Енді, конечно, тәтті слишком. Альпенгольдтар слишком екен ғой, мысалы, ана обычный сникерстер жейсің ғой. Нони, осырма. Кетші, осырма. Питер Паркер. Нұрлан Паркер, давай. Достар. Шай ішеміз, таңғы 5-те шай ішеміз. Прикинь. Йо. Шай мен шоколад жеп видео қарамаймыз ба? Нұрас қай? Нұрас, Нұрас не істеп жатсың? Нұрас черт, Нұрас мә. Видеоға. Нұрас мә. Нұрас. Нұрас. Мә. Арайға сәлем айт. Арайға. Бақыт, үйленсей сен жүре бермей. Нұрай. Нұрай. Нұрай, Арай. Неважно. Неважно. Кто тут? Или кімге сәлем айт? Үшінші вариант бар ғой. Айбек деген. Айбегіңе сәлем айт. Е, мен бар ғой андай. Күшті ұйықтағым келіп тұршы. Бірақ сіздерді де қимай отырық біз. Ұйықтауға да болмайды. Шай мен шоколад ішіп жеп, ыссы шай. Я. Қуып кетсең де өйстіп. Шай мен шоколад жейміз. Қазір шай қайнағаннан кейін видеоны жалғастырамын. Нони, не істеп жатсың? А? Шайды қаяққа қойып жатқан ғылымда? Мияқтан аласыңдар суды ше. Туалеттің суынан аласың. Мына ішіне алдым деші. Прикинь, унитаздан алсаң. Давай бүйтейік. Құрметті көрермен, құрметті көрермен. Қазір екеуміз сулифа жасаймыз. Кім ұтылады, коридорға барып бір акробатический номер істейді. Давай. Давай. Көрейік. Шайник қойып жібер. Нони, үш рет па, бір рет па? Бір рет. Сулифа, сулифа, да? Болды, сонымен шешем. Мә. Сағат таңғы 5-те ше. Ана кім? Администратор бар ғой. Мыналарға не болды деп. То кілт жоғалтады деп. Кел, давай. Сулифа жасаймыз, ұтылып қалған адам коридорға шығады да бір трюк істеу керек қой бірақ. Иә, давай, давай. Бір-ақ рет. Бір-ақ рет, давай. Тағы бесте жылайын жоқ. Қатты сальто емес енді, любой әйтеуір бірдеңе істеу керек. Нони, сен бірақ жарды бас сальтоны алу керексің. Құры. Давай. Бір, екі, үш. Сулифа. Ей, Нони. Сулифа, сулифа бізде. Сен адам жортып жібердің ғой. Онда емес, нақты бір рет істейміз болды. Кеттік па? Давай. Сен маған қарама, психологиямен таба алмайсың менен, давай. Психологический. Болды. Білемін мен сен не істейтініңді. Ё-моё. Давай. Сулифа. Мен ұйықтаймын. Мен ұйықтаймын. Миллер ұтылып қалды. Мен шаршадым. Давай коридорға шығасың, бірдеңе істейсің. Бірақ таңғы 5 көршілерді оятып алма. Қазір. Назарларыңызда акробатический өзінің нәрсесімен мен көршілер ұйықтап отыр. Салмақ 10 килограмм қосып алдым да, қазір істей алмай қалсам, құлап атсам ренжімеңдер. Есікті ашып қалмадым. Давай. Давай, давай, істе, істе, істе. Жетіспейді ол. Ауырмын. Давай, задний сальто жаңағы. Иә, сосын жасағым келіп тұр да. Давай, давай. Қорқып бастағанмын ғой мен, баяғы істей алатын едім ғой, прикинь. Старость не радость. Жоқ, андай ощущение андай болып тұр, былай жасай алмаймын да. Мен аны ұратын сияқтымын. Дыңқ деп па? Кәм былай, кәм басқа жасаймын. Болады. Ей, Сулифа біреудің есігін тақылдатып қашады. Ей, десем сол. Ема тақылдатып қашсаң, ема. Сен де сөйтіп көтеріп мынаны бүйтіп. Бір қолмен мені көп, мені білмеймін. Моңғолдардың есігі болып қалса ма? Ема, прикинь, олар шығып көтеніп садақ қылып жатса, жан батуды. Ертең келіп жауып жатқан кезде маған қарап, мал кеше несі соғасың. Менімен Сулифа ойнамаңдар. Мен ұтып жіберемін любойыңды. Ал достар, бізде таңғы 6 болып жатыр уже. Біз шай ішейін деп жатырмыз. Мә. Әкел. Екеуіне құйып жіберсең. Достар, бізге негізі ұйықтау керек ше қазір. Бірақ біз әлі ұйықтамай жатырмыз. Өйткені контент түсіріп жатырмық та сендерге. Ол үшін лайк басып, комментарий жазып кетсеңдер. Ойлашы, мына жаңа Нұрас тастады туалетке кіріп. Ё-моё. Нұрас бүк өткізіп тастады, соны сен жейін деп. Онда жейміз онда. Соны жейміз. Нұрас, ё-моё. Нұрас, мә. Бірақ не, нет, Нұрас, егер сен бар ғой, егер сенің тастайтын мынандай Котлеттерің осындай Альпенгольд сияқты дәмді болатын болса ше. Сенімен дос боламыз, көбірек шақырамыз любой жерге. Иә. Ол кезде почтамен бері жүріп отырасың Қызылордадан бізге. Астанаға. Ё, короче. Так, мына шетінен ұстайсың да, бүйтіп үш бір қатарын ше сындырасың міне. Ема, тісің ұрмай. Ема. Ойбай, Нони, болмайды шайсыз ішуге, Нони, мына видеоны қосып шай қос. Мынау мен шай ішіп, пата оқысайын ба? Сенің жылдамдығың, сенің ол саған сәттілік әкелмейді ғой Алла. Ал достар, біз Меллер екеуміз ұйықтайын деп жатырмыз. Свет сөндіреміз. Міне мына жерде уже бізде таң атты. Е, мына потолок. Міне қарашы, ё-моё. Видеоны өшірейік. Әдемі видео көріп жатырық негізі. Ұйықтайық сөйтіп. Е, сөйтейік құрсын. Енді тұра аламыз ғой таңертең. Ертең дейсің ба, бүгін десе. Достар, видеоға лайк басыңдар. Қазір біз ұйықтаймыз. Ұйқыдан тұрған кезде әрі қарата жалғастырамыз. Ал достар, бізде келесі күн болды. Біз ұйқыдан тұрдық. 24 сағат давно өтіп кеткен негізі. Жұмыстармен шығып қайттық көшеге, оған да үлгердік. Және де біз видеомен қоштасу сәтін енді айфонға түсіріп жатырық, өйткені GoPro-ның заряды өліп қалды. GoPro камера. Иә. Сау болыңдар достар. Әдемі видео болды деген ойдамыз. Лайктарың басыңдар, комментарий жазыңдар. Тағы да қандай идеяларың бар болса комментарий жазыңдар, біз түсіреміз. Менімен бірге болған Майк Миллер және де мен Нони. Сау болыңдар. Давайте.